Иш, жаңбыр жауып кеткен несі? Қуама, осы ауа райы да бір бәле ғой. Так, не қағып жатыр? Чё за дауыстар? Кім қағып жатыр? Иш, мынау не бәле? Мен что-то бұндай көрмеген сияқты. И вообще мен қалада ешқандай тұрмайды. Мен әлі қалада тұрған жоқпын. Так, не қыл дейді? Шалкер тұр. Ішінде не бар бұның? Так. Дереу мына қаз дей ме? Бір не дейді? Мына жазу немене бәле? Қай тілде жазған? Иш, мынау не блок? Что-то. А, көмектесіңдер. А, көмектесіңдер. А, мынау қай жер тағы? Е, деп қоясың ғой, деп қоясың ғой. Сәлем, сәлем достар, сіздермен бүгін мен Айару. Бүгін біз Skyblock өтетін боламыз. Иә, сіздер ойлап қалған шығарсыздар, мен YouTube House салады деп. Но бірақ мен бірінші бұйырса канал ашып жат, то есть екінші канал ашып жатсам, сол жерге салуым мүмкін. Короче, YouTube House пен Skyblock екеуі араласып шығатын болады. Ал ендеше видеоға кеттік. В общем, достар, ой, ну немене? Ойбай, құсым. Осылай жүрсем ба? Так, в общем, достар, бізде осындай Skyblock ойнайтын боламыз. В общем, бізде Skyblock болсын. Неге мен түнде шыққанымды түсінбедім, чё-то біртүрлі. Бізде еще түн. Так, біз бірінші мына Skyblockпен танысып алсақ. Так, танысқанда бізде не бар вообще? Жерде не бар? Жерге құлап кетсек өліп қаламыз ба екен? Қызық болып тұр, достар. Так, бізде бірінші ағаш бар, сосын вау, сандықта керекті күшті-күшті заттар бар екен. Егер дауысым или артық дауыс шығып жатса, кешірім сұраймын сіздерден алдын ала. Видео басталмай жатып сразу лайктарыңызды басып кетіңдер. Егер мен қазір ұмытып кетпесем, мына жерге топ комментариялар шығарып қоятын боламын. Монтаждау барысында егер артық дауыс шықса, ренжімеңіздер. Жестко. Мен ұйықтайын десең, кровать жоқ. Не істеймін енді, Skyblock бастап жатырмыз. Короче, комментарийға мені қолдап кететін адамдарға көп рахмет. Мен вообще мына жер түсінбей тұр, қазір құлап кетсем қорқамын. Мен так, қазір мен не істеймін? Мен ұйықтағым келіп тұр, достар. Мен, короче, ағаштарды қазып алайық. О, сразу алма түсті бізде. Так, алманы салып қояйық сундукқа. Өтінемін, достар, мен тездетіп 100 подписчикке жеткізіп кетейікші. Осымен арнама тіркеліп кетіңіздер. А, мына жері қазылып болмай заттар. Менің ойымша, Ше, достар, сіздерге шынымды айтсам, Skyblock бастағым келген жоқ. Бір блок бастағым келді, но бірақ қателеспесем, мен былай да вообще Майнкрафтта өтіп көрген адаммын ғой енді, былай былай істеген деп өзімше мақтап кетейін ба. 4 балка шықты бізде. Так, бірінші осындай. Сосын кирка жасап алу керек. Өсақ па? Ой, мына саженцтар түсе ме өзі? Түсетін шығар да өздері, достар. Комментарияға жазып кетіңіздерші. Қателеспесем түсуі керек негізі өздері. Мынаның төбесінде не бар? Шыға алсам. Короче, енді мен қазір не істеймін? Мен просто түнде ойнай алмаймын, достар. Мен вообще түнде ойнап білмейтін адаммын негізі. А, жаңбыр жауып кетті. Мен вообще жаңбырды ұнатпаймын, достар. Уже бізде видео бастаған 4 минут болды. Не жаңбыр мынау? А, жайлап шығып қалдым мен. Вот все. Саженецтер түсе ма, түспей ма негізі өзі? Жазып кетіңіздерші комментарияға. Мына саженецтер түспей жатыр ғой. Негізі түсетін еді ғой. Не түспей жатыр? Ту бір. Достар, өтінемін, арнама тіркеліп кетіңіздерші, тездетіп 100 000 подписчикке жетейік. Сосын бұйырса, сіздерге көптеген қызықты видеолар салатын боламын. Так, мен қазір генератный бесконечный источник бет қалай еді? Соны істегім келіп тұр. Ту жаңбыр құртты бәрін, әне. Қазір күні бойы жаңбыр жауады енді. Туй. Ой, жер. Так. Оп, сен Майнкрафт бірінші ойнап тұрған досың. Ту түсіп кетті, мен мына үстіне мініп тұрып едім. Тупой да, тупой. Бас істемейді, тупой. Астымда қазып ешен өліп қалатын сияқтымын ғой. Ту түсіп кетті. Не істеймін енді? Тупой. Тупой ғой. Ту, хотя бы жерді бүйтіп үлкейтіп алайық. Ту. Мына өздері түсем, не істеймін өзім, дрем бит қалай еді? Жасыл газон бола ма негізі вообще? Өтірік ұқсап кетейін бе? Мына түсе ма, түспей ма саженецтер? Мына жаңбыр да тоқтаса екен тездетіп. У, бір саженец түсті, ура! Ой, мына жерге екпеймін. Мына орнына егемін ба деп едім негізі. Мына түссе екен тездетіп. Көп ағаштар егіп тастайтын. Е, түсіп жатыр. Мен қазір туынан не жайлап жүріп қала береді. Жерді қазып алайын ба или генератор бесконечный источник пе, сондай жасайын ба? Короче, сондай жасаймын. Так, мына жерден осылай қазады, ұмытпасам. А, мына жерден екпеймін мен, тупой. Басым істемейді мен. Десем болады екен. Генератор бесконечный источник, короче. Так, мына судың қасынан істесем, тогда короче, мен істей беремін бәрібір маған. Бұл не бәрі істесе болады? Стоп, стоп, стоп. Ә, тупой. Тупой, міне адам бір негізі мына не. Мен вообще Майнкрафт ойнамағаным көп болды, выживание әсіресе. Бұрындары көп ойнайтын едім негізі выживание. Ол қазір ойнамай жүрмін. Маған тездетіп ағаш керек. Ту. Мен неден бастарымды? Мен бірінші генератный бесконечный источник жасағым келген негізі, достар. Ал менде жасалмай жатыр. О, мына жер жауып тастайық. Короче, бізде қазір мына жерге дейін істеп тастайтын боламыз. А, мен құлап кете жаздадым, сәл болмағанда. Тупой мен адаммын. Ой, мына жерге бір блок қойылып кетті. Байқамай. Мен бұл блокты не істеймін? Вообще салып тастай салайын. Мен қазір, егер мен қазір мына лаваны или суды бірдеңені құртып алсам, маған ренжімеңдер. Мен вообще Майнкрафт өтіп ойнамағаныма көп болды, шынымды айтсам. Так, мына жерге алып алайыншы қолыма. Ұмытып қалдым мен вообще Майнкрафт ойнамағаныма негізі көп болған. Мына ведроларды салып қояйын. Так, мен мына жерді тессем, қазір лава ағып кетпей ма? А, ақпайды екен. Сенің Майнкрафт ойнап көрмеген досың, короче. Тупой! А, мен не істедім? Тупоймын мен, достар, тупоймын. Комментарий жазып кетіңдер, тупойсың деп. Не мынау енді? Лаваға айналдырып алдым. Мен болды, все, мен Майнкрафт выживание түсірмеймін. Білесіздер ме, достар, 9 минут бойы мен бірде бір істене, ештеңе істемедім. Ойлаңдаршы, манадан бері дым істемедім. Не мынау енді қазір мен киркам сынып қалып, еще мынау менікі андай обсидиан болып кетті. Тупой мен адамым таза. Мен басым жасамайды, достар. Ту, не мынау? Все, мен Майнкрафт ойнамаймын. Короче, достар, мен қазір деген креатив режимге өтіп, қайтадан істеп алсам, ренжімейсіздер ма? Мен, короче, сөйтемін, әйтпесе менде лава жоқ. В общем, достар, міне, мен жаңа креатив режимді істедім. В общем, интернеттен қарап алдым, ұмытып қалғанмын. Короче, мен керісінше істегенмін ғой. Мен ойлағам и то, что мына былай, в общем, былай болады деп. И екі жақты да бірдей істейді екенбіз. Тасты қазып алсам. Болды, все, мен Майнкрафт точно ойнамаймын. Ту, достар, неге мынандай болады? Өтінем, жазып кетіңіздерші комментарияға, қалай істеуге болатынын. Енді мен қазір сындыра алмаймын, киркам жоқ. Тупоймын мен. Ту, бір құрттың әлі бәрін аяқ. Молодец. Мен ойнамаймын. Шығып кетейін деп па. Не мынау енді, достар? Құртты бәрін. Мен басым істемейді, короче. Мен енді қалай қазып аламын? Ту, бір. Мен вообще ойнамаймын Майнкрафт. Мен вообще Майнкрафт ойнап білмейді екенмін. Нені құрттым әні бәрін. Бір күшті бір видео түсіре қояйын десем, осы ғой. Мана 11 минут бойы босынан түсірдім видео. Нені енді дым түсірген де жоқпын, бомж. Хотя бы 60 тастан инструмент жасап алайын. Ура, менде сандықта железный кирка тұр. Е, жақсы болды ғой. Мен ғана қазып алам екен железный киркамен. Достар, мына железный киркамен қазылама негізі. Қызық болып тұр маған. Железный киркамен қазылса екен, ту, ұзақ қазылатын сияқты. Ой, мынау қазылмайды ғой железный киркамен, достар. Мен, короче, өзіме железный киркам қанша. Железный киркам пока қолданбаймын. Так, менде даже ағаш та жоқ қой, бомж. Мен бомжбын да таза. Ой, екі саженцы. Ура. Мен бұларды былай егіп қоя тұрайын, пока что. Әрине, мына екеуі бір-бірінің қасына өспейтін бе еді. Міне, Майнкрафтта вообще ойнамаймын. Ту, мына гүлді не істеймін? Мен, короче, онда жердің үлкейте берейін тогда. Они мне пәле. А! Тастай қараңғы іші. Мен вообще жерді үлкейтемін ба деген негізі ше. Мыналар бүйтіп алайын десем, қазір құлап кететін сияқты. Қорқынышты. Ух, алдым, ура. Сен Майнкрафт ойнап көр, менің досым болып жатыр мына жерде. В общем, да. Қорқынышты. Шын өмірде осылай тұрсаң да, ой, құлап кетесің. Хорошо, что менің әлемде монстрлар шықпады. Мен ол кезде вообще Майнкрафттан шығып кететін едім негізі, достар, сендерге айтайын бар ғой. Өлейін деп тұрмын мен, достар. Мама. Мен қазір құлақ, хорошо, что астында блок болды, болмаса мен өліп қалатын едім. Мен қорқамын. Короче, достар, видео сау болыңыздар. Мен бүгін дым бітірмедім. Бомж. Не мынау бәрі құртылды. Өтінемін, достар, қалай вообще ана істеуге болады? Бесконечный источник бет, точно солай қалай істеуге болады? Комментарийға жазып кетіңіздерші, өтінемін сіздерден. Сосын арнама жазылып кетіңіздер. И TikTok аккаунтымды тоже ұмытпаңыздар.